Аршан еркін қызы 23 жаста, бір баласы бар. Үй шаруасымен айналысып, сәбиін бағып отырған ана бос уақытында баласына арнап білезік жасайды. Әубәсі жай ғана жасалған бұйым көпшіліктің көңілінен шығады. Қызығушылығы артып, әрі қарай әшекей жасауды табыс көзіне айналдырады. Абадок алқа сырға қалыңдыққа арналған гүл шоқтарын арнайы тапсырыспен жасайды. Бағасы қол жетімді, қымбат емес. Әрбір тапсырыс беруші 1500 мен 2500 теңге көлемінде есептесе алады. Мен қолөнермен айналысып келген, айналысып келе жатқаныма 2 жылдан асты. Мінекей қазір қолөнер көбінесе сұранысқа ие болғандықтан әр адам өзінің мысалға талғамымен, өзінің дизайнымен заттар, жаңағы бұйымдарды, аксессуарларды таққысы келеді. Сол себептен әр адамға ерекше көңіл бөліп, оның әрбір детальдарына ерекше мән береміз. Қазіргі кезде, яғни мен басқа да абудоктан басқа және шырқы тағатын аксессуарлардан басқа да қалыңдықтардың, яғни гүл шоқтарын, қызғылдастардың қолына тағатын білезіктерін және де сырға, алқа, басқа да тағы да басқа да бұйымдарды жасап жүрмін. Қазіргі кезде олар сұранысқа ие. Кез келген аксессуарға әйелдер қауымы жақын болатыны жасырын емес, соның ішінде қолдан жасалған әшекейлер жоғары бағаланады. Ерекше әрі бір-біріне ұқсамайтын бұйымдар көздің жауын алары сөзсіз. Қыздарға арналған әдемі тастармен безендірілген абадокты қалай жасайтынын бірге көрейік. Бүгін біздер қыздарға арналған сәнді абадок жасайтын боламыз. Ол үшін бізге керекті нәрселер бисер, көк түсті моншақтар, жасыл түсті тастар, абадок, өзіңіз көріп тұрған таза абадок, леска, ине, қайшы және ыстық клей қажет болады. Ал ендеше бастайық. Ол үшін тасымызды алып, ыстық клеймен абадогымызға жапсырып аламыз. Мінекей біздің бүгінгі дайындаған сәнді абадогымыз дайын. Осындай сәнді абадокты қыз келіншектер үйде отырып өз қолымен жасап алуға мүмкіндігі бар. Бұл абадокты сіздер тек қана көшеге ғана емес, әртүрлі шараларға киюіңізге болады. Шебердің қолынан шыққан бұйым қашанда бағалы. Ол бір дана болғандықтан ерекшеленіп тұратыны тағы бар. Кез келген киіммен осы әшекейді тақсаңыз, өзіңізге назар аудартпай қоймайсыз. Динара Даутова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң.